Таза Қазақстан республикалық экологиялық акциясы еліміз бойынша осымен 5-ші апта өткізіліп жатыр. Шара аясында Алматы облысындағы Есік көлінің маңы абаттандырылды. Жан жағындағы қоқыстар тазартылып, ағаш, шырша көшеттер отырғызылды. Белсенділер өңгеткен бордюрлер мен орындықтарды бояп, шараға қарқынды қатысқан. Айта кетейік, жалпы Таза Қазақстан акциясы басталғалы Алматы облысында ауқымды жұмыстар атқарылған. Облыстың 500 мыңнан астам тұрғыны аумақтар мен аулаларды тазалап, тарихи мәдени ескерткіштерді абаттандырылды. Мөлдір бұлақ акциясын осы көлден бастағанды жөн деп көрдік. Өйткені бұл өте маңызы зор көл. Ол бір жағынан ауызсу, екінші жағынан біздің осы суармалы жерлерді қамтамасыз ететін көл. Көлдің жағдайын көріп тұрсыздар. Біраз жерін құм басып кеткен, оның бәрін тазалау жұмыстарын біз бастаймыз, оны жоспарлап отырмыз. Кейіннен фильтрация жүріп жатыр.